Рахмет. Көңілге қалай Елорда? Жақсы, құрметті көрермендер, мен бір сұрағым келетіні, осы көрермен залына келіп отырғанда, жандарыңызда отырған көршілеріңізбен амандасасыздар ма? Енді бірінші қатар енді түсінікті, сіздер енді бір-біріңізді білесіздер. Рахмет баршаңызға, және де бүгін өнерде жүрген, өмірде жүрген көптеген достар қолдап келіп отыр екен. Рахмет сіздерге. Жалпы амандасамыз ба былай қастарыңызда отырған адамға? Әлде кеш бойы бүйтіп отырасыздар ма? Кім екенін білмейсіз. Амандасып алыңыздар, азбыз ғой, мына жерде оның үстіне азбыз. Ассалаумағалейкум, саламатсыз ба деп бір-бірімізден амандасып жүрейік. Қазір байқап отырсаңыздар, амандасудан қалып бара жатырмыз. Расымен. Қазір танымайтын адам былай түсін, танитын адаммен де амандаспайтын болып бара жатыр ғой. Біреумен сөйлесіп тұрсаң, ана жерден бір танитын адам көріп қалсаң, уж қашқын кеп тұрады. Кет, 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 кет. Қасындағысы өліп бара жатыр. Кім де ежірші тез нағылайсың қайтып. Қазір мына ғалымдар айтады, адам баласы уақыт өткелі мына бір-біріне суып бара жатыр екен. Бұрынғыдай мына көпшілік болып әңгімелескісі келмейді. Қазір бір жалғыз қалғанды көп жақсы көріп тұрады. Бір ешкімді көргісі келмейтін сондай уақыт келе жатыр. Өйткені оның барлығы дейді ғалымдар, мына айна пайда болғаннан кейін екен. Қалай айна пайда болып адам өзінің түрін көрді? Мына жыл ғасыр өткен сайын кішкене мына менсінбеушілік басым болып барады екен. Өзінің түрін көріп қойды ғой өйткені. Анаған қарағанда мен түрім нормальный деп. Ана айна жоқ кезде бәрі бірдей болған ғой. Бәрі көңілді. Ешкім ешкімге күлмейді. Өйткені не деп күледі, өзінің түрін білмейді. Біреуге бірден айтайын десе, өзіңе қарашы десе, қайда қарайды? А қазіргі уақытта біреудің түріне күлмек түгілі, өзінің түріне көңіл толмайтындар көбейіп бара жатыр қазір. Байқайсыздар ма? Қазір пластикалық операция көбейіп жатыр. Қазір өсіретіндер көбейіп жатыр. Қазір көзін өсіретіндер көп болып бара жатыр қазір. Өсіргенде де білмеймін енді не көре алмай жүргенін. Көзін өсіргенде құдай-ау кәдімгі шық кететіндей кәдімгі. Қараймыз ғой телефонда кәдімгі. Енді 50-ден асқан апаларымыз, жеңгелеріміз көздерін өсірсе мен түсінемін. Бірақ енді 20-дан асқан. 30-ға келіп отырған қыздарға не деймін да? Көздерін кәдімгі бақырайтып бүйтіп. Бүкіл жанар акас көзді екен ғой. Ана көзін өсіріп алғанда бар ғой, не күлейін деп тұрған, не жылайын деп тұрған білмейсің. Бүйтіп келіп тұрғанда бар ғой, қасыңа бар ғой, мастерен жоқ адам секілді. Сосын көзін өсіріп алған адаммен сөйлескенде өзің де көзің бүйтіп тұрады екенсің. Қалайсыңдар, амансыңдар ма, денсаулықтарың қалай, жақсы ма, бәрі дұрыс па, настроениең жақсы ма дегенде, жақсы, жақсы, не болды дейді. Жоқ, просто настроениең жоқ сияқты дейді. Ол аз ба, уже ерің кетті уже. Мына ерін өсіргенде адам безінбей тұрған секілді жоқ. Негізі нормальны қарап тұр, бірақ ерін өсіргенде уже бірақ адамды менсінбей тұрған секілді. Бетін тартып жатыр. Білмеймін бар ғой. Ей, 30 жастан бетің тартып жатсың дейді. 60-қа барғанда не боласың дейді. Ана бетті тартып 60-қа барғанда уже артынан резинкамен байлап қоятын шығар бетін. Резинкамен байлап кешке жатарда ана резинканы шешкенде беті алды. Қазір ана айтамыз ғой әйелдерімізге, ана шашыңды жинап алшы айналайын жалбырамай деп. Ертең бара бара айтатын шығармыз, ана бетіңді жинап алшы айналайын. Че-то түрің біртүрлі болып кетті ғой деп жаңағы. Уже бетін тартып жатыр, көзін өсіріп жатыр, еріні кетті уже. Бұрын ерінді көрмейді ғой адам, а олар көреді. Ана ер азаматтарға таң қалам бар ғой. Ер азаматтар біз бір көз өсірейік, мұрын өсірейік, ерін өсірейік деген жоқ қой. Біз өсірсек должность, о! Должность өссе айна қарасаң бәрі жарасып тұрған секілді бар. Ешқандай минус таппайсың должностьң нормальный болса. Мен бір қазір байқағаным қоғамда күйеуінің должностьы өссе, әйелінде бір жер өсетін болыпты. Әйел адамды қарап жүрмейді ғой. Бәрі емес енді бар деймін де. Күйеуінің должностьы пунк деп өссе, әйелінің көзі өседі пунк. Күйеуінің должностьы пунк деп екінші өсе, әйелінің ерін өседі. Енді бір зарплатқа қарап отқан адамның әйелінің қай жерін өсіреді? Кредит өспесе басқа нәрсе өспейді ол кісілерде. Күйеуінің должностьы өсіп пунк-пунк деп өссе, әйелінің алдыңғы жағы пунк-пунк деп өсіп кетеді кәдімгі. Жоқ, рас ей, шынымен де бар қазір қоғамда көресің ғой. Уже баяғыда айтатын еді, досыңды көрсет кім екеніңді айтамын, қазір әйеліңді көрсет кім екеніңді айтамын деуге болады кейбір. Күйеуінің должностьы пом-пом
құдай сақтасын. Еші байқайсыздар ма, ерінің көзін өсіріп алған қыздар, әйелдер бірге жүреді өздері. 4-5-еу бірге жүреді кәдімгі, үйректер кетіп жатқан секілді. Ана ерінің көзін өсірмегендер соларға қарап тұрады. Олар өздері өсірмегендер 3-4-еу отырып алып, өсіргендерді өсіктеп отырады. Жоқ, расымен де. Ерінің көзін бәрін өсіріп алған. Мен түсінемін, өзі біледі ғой адам қай жерін өсірсе де. Бірақ енді 30 жасында, 20 жасында өсіргенде ары қарай не боласың деймін де. Мына Қытай, Корея, Жапон жақтарда мына пластикалық хирургия, біздің үйдің астында дүкен бар ғой, сол сияқты, бәрінің астында тұрады. Бүкіл үйдің астында пластический хирург бар. Олардың түрлерінің бәрі бірдей қыздардың. Сүйтіп тастаған екен. Өзім көресіздер ме интернет? Бүкіл қарсы қайсы, қытайсы қайсы, бәрі түрлері бірдей тартып тастаған, жылтырап көздеп. А жігіттердің вкусы әртүрлі. Жігіттердің вкусы әртүрлі ғой, бәріне бірдей ұнай бермейді ғой мынандай. Сөйтіп мына Қытай, Корея жақтарда көп жігіттер үйленбей жүр екен. Нағып үйленбейсің десе, вкусымдағы қыз жоқ дейді. Көрдіңіздер ме? Сондықтан да қазір мен ойлаймын, көзге, ерінге қарайтын уақыт емес, балаға қарайтын уақыт сияқты. Жаңа ерінің көзін өсіріп алғандар байқайсың ба? Вообще қазақша сөйлемейді олар. Шүпірдің анандай түрге қазақша сөйлеп тұрған жараспайтын секілді. Олар орысша сөйлейді бір-бірімен қана. Привет, как дела, нормально? Еще күлгендерін көрсеңіздер, ой. Мен айналамда да бар, мен кей кезде күлдірем ғой. Вообще қарап тұрам ғой беттеріне қарап. Тартып тастаған ғой бәрін. Күлгендерін бірден айтып қалсаң. Дейді, шошып кетесің бір. Күсіп күліп жатсың ба, мен сен не істеп жатыр десем деп. Орысша сөйлейді өздерінше, современный ғой іші өздері. Привет деп андай. Қалайсың, жағдайың жақсы ма деп тұрған біртүрлі оларға бар ғой. Қазір мына баланы тарайтын уақыт секілді, өйткені қазіргі кезде мына сұрастырып жатамыз ғой, қазір балабақшаға, бірінші сыныптағы балаларға орыс тілінде сұраныс көп болып жатыр екен ағайын. Қазір соңғы кездерде. Өйткені неге? Балаларымыз таңертеңнен кешке дейін YouTube қарап отырады. Солай ғой. Қазір мысалы мен алысқа бармай ақ қояйын, үйде 5 бала бар ма, 4-еуі қазақша сөйлейді, кенжесі орысша сөйлейді ғой қазір. Бәріміздің үйімізде солай ғой қазір, байқайсыздар ма? Бәріміз солай. Ана 4 бала, ана кішкентайды үйде біреу әкеліп тастаған сияқты. Ана 4-еуіне жүріңдер тамақ ішеміз дейсің, анаған пойдем кушать дейсің. Бәріміз сондай болып бара тұр уже. Қазір YouTube, өйткені үндемесін әйтеуір жыламаса екен деп қазір YouTube қосып береміз. Бәріміз де телевизор көрдік. Балаға не көрсетсең соны сіңіріп алады, көп сияқты ғой. Бәріміз телевиз көрдік бұрын. Бұрын әке шешеміз не көреді, соны көретінбіз. Қазір бала не көреді, соны көретін болдық қой. Бүкіл мультфильм жаттап алдық, құдайға шүкір. Вообще қазір каналда не отырғанын білмейсің. Қазір арасында ойлап қоясың, Барбоскиннан соңғы сериалдар шықпай кетті ғой деп ойлап отырасың кәдімгі. Бізде кәдімгі бала болдық, үйде әке шешемізбен телевиз қарап отырамыз. Небір кинолар болатын, триллерлер болатын, детективтер болатын, десек негритят деген кино болатын еді ғой. Адам түсінбейтін, соны түсініп отыратын едік қой біз вообще. Бір бірін өлтіріп жатады, сонда папаңа қарап айтасың, алтауы қалды, иә деп. Иә, дейді кәдімгі. Арасында бір кинода қарап жүре ме жігіттер? Сонда бізді кішкентайымыздан ұят болады деп өсірдік қой. Бүйтіп ұстамай ұят болады, тұрмай ұят болады, үйтіп тұрмай ұят болады, құшақтамай ұят болады. Зеңді құшақтамай бүйтіп деді, анаң деп бүйтіп, бүйтіп киінбей ұят болады, ана үшпей ұят болады, шалбылдатпа, шалбылдатпа, бүйтпеш, сөйтпеш, бүйтіп тұрма, үйтіп жатпа, не істерімді білмей қалатынбыз ғой кәдімгі бір ғой. Тамақ ішсең де замечание айтады, жүрсең де ұят, бәрі. Қазір балдарға үйтіп айтпаймыз, қазына ауырды. Кімнен ұяласың дейміз. Кімнен ұяласың? Давай, вперед. Сонда біз кино қарап отырғанда ана жігіттер кинода қызға қарап, өзі қолынан ұстап, бүйтіп ақырын бүйтіп жақындап жатқан кезде понятымыз күшті болған ғой. 10 жаста болсақ та папа мамаң артында отыр ғой енді. Сонда тығылатын жер таппай, не істеріңді білмей, өзіңмен өзің нәскиің шұқылап, киімің жөндеп, телевизорға қарамай деп. Бүйтіп қарап қалсаң ана екеуі өшіп кетіп бара жатыр өзі бар ғой. Сасқаннан не істеріңді білмей, ол кезде пульт та жоқ іздеп кететін өтірік. Мен қойға кеттім деп бүйтіп кәдімгі жүрегің дүрсілдеп дүк-дүк-дүк-дүк-дүк. Қойға барып келгенше үйге кіре алмай ұялып кәдімгі. Қазір балдар олай емес қой. Қазір балдармен қазір кино қарап отырсаң ұялмайды қазір.
Бір рет бір қонаққа барғанбыз бір кісілердің үйіне. Сөйтіп балдар отыр. Бір қарап қоямын. Мына балдар қазір ұялып шығып кетер ме екен деп. Қарасам бір момент болып отыр жаңадай. Моменттің моменті болып отыр еще. Бүтіп түріне қарасам, ала-ала деген кәдімгі бір Абылай ханның киносын қарап отырғандай кәдімгі. Сасқаннан құрсын бірден кездеп шығып кеттім құрсын. Балалармен не қарап отыр деп жаңа айтып қалам ба деп. Көрдіңіздер ме? Қазіргі таңда мына YouTube арналарында қазірінде түріктің сериалын, кәрістің сериалын қазақшаға аударып бергенше, сол YouTube-тағы балдардың көріп отырғанын қазақшаға аударса, шіркін-ай, болашақта балдарымыз қазақ тілінде сөйлеп жүрсе, жаңа Қазақстан деп бәрін салып жатырмыз, бірақ астымыздан балдар орысша сөйлеп келе жатыр. Ол ертең бәрін салып, тегіс жолмен жүріп орысша сөйлеп жүрсек, ол жаңа Қазақстанның ондайдың не керегі бар деймін де. Ер тіліңді ұмыттың ба, дініңді ұмыттың ба, дәстүріңді ұмыттың ба, шекараңды ашып жібер деген екен ғой кезінде. Сондықтан да ең бастысы арманымыз ақ жаулық киген аналарды көру, ана тілінде сөйлеген балаларды көру арманымыз ғой. Сол армандарымыз орындала берсін. Мереке құтты болсын. Рахмет.